Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 20-25 желтоқсан аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев Қазақстанда құқық қорғау және сот жүйесін жаңғыртудың өзекті мәселелері туралы халықаралық конференцияға қатысып, жемқорлыққа қарсы саясаттың жүзеге асырылуы мен заңнамалық бастамалар туралы баяндама жасады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысы 2 күндік жұмыс сапармен Атырау облысына барды. Сапар барысында Жылой, Махамбет аудандары мен Құлсары қаласының мемлекеттік органдарындағы ашықтық және айқындық қағидаттарының іске асырылуымен танысып, халықпен кездесті. Атырау қаласында азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының филиалына, облыстық сот жанындағы құқық қорғау және татуластыру қызметтері орталығына барып, қалалық сервистік әкімдіктің қызметімен танысты. Бизнес қоғамдастық пен қоғам белсенділерімен және студенттермен кездесуінде жемқорлыққа қарсы жаңа заңнамамен таныстырып, жеке мәселелер бойынша азаматтарды қабылдады. Сапарын қорытындылаған Алик Шпекбаев тұтынушыға бағдарлану және азаматтарға қолайлы жағдайда қызмет көрсету қазіргі заманғы мемлекеттік аппараттың басым міндеті екенін атап өтті. Агенттік төрағасы ұлттық экономика министрлігінде өткен жемқорлықтың алдын алу бағыты бойынша өзара іс-қимыл мәселелерге арналған кездесуге қатысты. Онда жемқорлыққа қарсы бастамалардың іске асырылуы мен қызмет көрсетудің сервистік үлгісіне көшудің маңыздылығын атап өтті. Қазіргі таңда министрліктің орталық аппаратында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл басқармасы құрылған. Әр бөлімшеде бір қызметкер сыбайлас жемқорлыққа қарсы кеңесінің міндеттерін орындайды және парасаттылық эстафетасы іске қосылған. Келесі жылы министрліктің қызметі жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүргізілетін болады. Агенттік алаңында сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет пен жас заңгерлер палатасы қоғамдық бірлестігі арасында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Бұл халыққа құқықтық көмек көрсетуге және азаматтардың құқықтық танымын арттыруға сондай-ақ жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша жұмысты күшейтуге мүмкіндік бермек. Ведомство басшысы мемлекеттік басқару академиясындағы коворкинг орталықтың ашылуына қатысты. Соңғы технологиямен жабдықталған коворкинг орталығы мемлекеттік қызметшіге қажетті оқытудың заманауи интерактивті әдістерін қолданатын болады. Өз кезегінде Алик Шпекбаев ашылған орталықтың азаматтардың өмірін жақсарту мен жемқорлықты жою жөніндегі серпінді бастамаларының бесігіне айналатынына сенім білдірді. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Нұр Сұлтан қаласы мен Павлодар Жамбыл облыстарының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша тиісті тапсырмалар берді. Агенттік алаңында цифрлық антикор жобасының аясында агенттіктің ішкі бизнес үдерістерін автоматтандыру мәселесі бойынша арнайы таныстырылым өтті. Мемлекет басшысы 19 желтоқсанда жемқорлардың жауапкершілігін күшейтетін тиісті заңға қол қойды. Осыған орай агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов, орталық коммуникациялар қызметінің алаңында өткен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылды күшейту жөніндегі заңнамалық шаралар туралы брифингке қатысып, заңда қамтылған өзгерістер туралы толығымен баяндады. Агенттік алаңында аталған заңнамалық шараларға қатысты онлайн брифинг агенттік төрағасының кеңесшісі Анар Жарова мен әкімшілік құқықтық департамент директоры Айгүл Базарбаеваның қатысуымен өтті. Сондай-ақ агенттіктің барлық аумақтық департаменттері заңнамалық нормаларды түсіндіру бойынша түрлі кешенді шаралар өткізді. Агенттік төрағасының орынбасары Нұрлан Шабдар жемқорлық көріністеріне төзбеу стандарттарын қалыптастыру туралы ашық диалог интернет-порталында интернет-конференцияға қатысты. Агенттік төрағасының орынбасары Дмитрий Малахов сауда және интеграция министрлігінің басшылығымен өткен кездесуге қатысты. Онда министрлікке қарасты салалардағы жемқорлықтың алдын алу мәселелері қаралды. Құрылған сәтінен бастап бірде-бір жемқорлық құқық бұзушылығы анықталмаған министрлік қосалқы қызметтер мен ведомствоға бағынысты органдарды орталықтандыруды көздеп отырғандығын хабарлады. Агенттік алаңында антикор лайф жобасының аясында мемлекет және құқық ғылыми зерттеу институтының бас директоры Сұлтан Әлімжановтың, жас заңгерлер палатасының төрағасы Сақенұлы Баймұраттың, Астана Далдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі Мирас Шекенов пен қалалық ақпараттық ағарту штабының мүшесі Шыңғысхан Қожахметовтың қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбат таратты. Жалпы барлық аумақтық департаменттерде 117 сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 130 тікелей эфир өтті. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 424 тікелей эфир өткізіліп, 290 мыңға жуық адам қамтылды. 17 кездесу ұйымдастырылып, 20 түсіндіру видеоролик жарияланды. Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметовтың төрағалығымен өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл және шығыс адалдық алаңы жобасын іске асыру туралы отырыс өтті. Оған агенттіктің шығыс Қазақстандағы департаментінің басшылығы мен барлық қала аудан әкімдері онлайн режимде қатысып, халыққа қызмет көрсетудің сервистік моделінің іске асырылуы туралы есеп берді. Отырыс соңында елімізде алғашқы болып мемлекеттік органдарды трансформациялауды жүзеге асырған өңірдің басшысы тиісті тапсырмалар берді. Агенттіктің бастамасымен еліміздің барлық өңірінде мемлекеттік мекемелердің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз етіп, азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсетуге арналған сервистік әкімдіктер қарқынды ашылуда. Осы аптада Маңғыстау облысының Мұнайлы ауданында, Жамбыл облысының Жуалы ауданында, Түркістан облысының Сарыағаш және Ордабасы аудандарында сервистік әкімдіктер ашылды. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 20-25 желтоқсан аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.